Күн яхшы болсын баалы телеқараушылар. Эфирде Қарашай Чекеш үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов. Береміз соң хабарлар. Маданият федералық программасының қалыбында Еркінюрт ауылының маданият үйінде ремонт басланған. Шеклердің ауруы, ол кір қолдардың маразы. Қарашай Чекеш республикасында эпидемиологиялық аллер тебенлеседдер. Ноғай муниципал районының Қызылтоғай ауыл мектебінде точка роста орталығы ашылды. Соңғы заманнарда Ноғай муниципал районы көплеген федералық программаларға кіріп, адамдардың яшау сапатлықларын өстіру бойынша пайдалы қылықтарды бажарады. Сөйтіп маданият федералық программасын таралтудың барысында Еркінюрт ауылының маданият үйінің меканында ремонт құлықлары басланғандар. Оның ақында толысынша журналист Фарида Сидахметовадың беруінде. Еркінюрт ауылының маданият үйі саулай біздің Ноғай халыққа белгілі. Мұнда озған өмірдің 70-ші жылдарында бірінші Ноғай халық театры, ең бірінші сәуле деп аталған вокал-инструменталық ансамблі түзілген. Халық драма театрының негізін біздің айтулы адамдар Тайбат Керейтова, Рамазан Керейтов, Юсуф Сазаруков түзгендер. Олардың ісінің негізінде Ноғай үкімет театры да құрылған. Еміні мына күндерде театрдың артистері Еркінюрттың маданият үйінің капиталдық ремонтын құтылуын аян сақлап тұрадылар. Не десе тек оның сахнасы театрдың спектакльдеріне келіседі. Ремонт қалай өтеді анағында бізге ауылдың администрация басшысы Құрманбек Калмыков хабарлады. Сізге на дом культурымыз федеральный программа культура деп кіргеміз ремонтқа, капитальный ремонтқа. Июньнен бастап құлып басламыз, ескі крышаны шешкенбіз, яңы крышаны құрастырыпмыз. Алла айтса мына сөйле ескі фасадты қайырпағанлар, жастар көре бор сөзіңіз. Соны бүгінгі күнде жастар яңы фасад етіп басылақлар, ішінде құлықтар барады. Алла айтса бір, вообще программамыз Новый год қашқын, первый яңы қашқын. Ну, оннан ерте құтлақпыз деп көреміз, алла айтса. Не десең, бізде на біздің зданиямызды, на дом культурымыз, құрдом культуры ету. Дом культурымызда мында, библиотекамызда мында, администрациямызда мында, балалардың спорт залдары да секция, еркін күрестен мында. Сона себеп шалт құтлақпыз деп ойланамыз. Ну, алла айтса, құлықшыларымызда подводить етпесе, сөйтіп мұрадымыз бар сондай. Бүгінгі заманға дейін бір бұршауларсыз да етпейсіз бе? Бір қиындықлар нелер болмай ма? Ну, білесіз өзіңізде стройка болған зат, ондай затсыз болмайды. Бір затты ойланамыз, басқа зат шығады, сол біраз тоқтатады. Ну, алладың айтқанымен любой зат етіледі етілік. Етлік болса, яслар шалысады, яслар карлейділер, сау болсынлар. Саула ерденде бізге ярдам біреуде атказы бермейді, орша айтсаң. Сонаға себеп, алла айтса, сауетару ойлақтай көремен. Кім қолға деді басаным, қайсы организация? Подрядчиміз бар, ИП Найманов деп, ода бізмі яс шалысады, шалысады, карлейді. Бізім замечанияларымызға бетін береді. Біз қайып сүйсек, сүйтіп етеді бізге. Өзде бірінші күннен айтқан, сізге қайып ярайды, сүйтіп етік біз. Сон үшін біз деп қарысып аламыз созатқа, өзіміздің мұратларымызды сонаға білдіреміз де, ол біздің мұратларды тотырмаға шалысады. Еміні, сосы құлықты етсеңіз, алдыда тағы не зат етпейін етледесіз? Со құлықты етсек, алла айтса, енді етік затымыз көп, бір өте благоустройстаман карлик боламыз. Алла айтса, бізде мұрадымыз бар, уже басыламыз, онда футбольный поле, физкультурный оздоровительный комплекс открытого типа деп саламыз ауылда, басылағамыз жоқ құлықларды. Алла айтса, со затты да етсек, көтере ауылымыз биыл
aruon dep aytpaw olapız o zamanda. Bugünkü vaqtda madaniyat uyining tabani etilgen endigisi fasadtı yaŋırtpa әзірленедiler. Awıl başçısının aytuwına körä yaŋı ýylga deyim remont qılmağa gerek. Özümüzdün berulerimizde biz SVO'da qatnasatan ademler aqında iyi xabarlaymız. Sondaylardan birisi bizim gerdesimiz Balta awılında tuwup ösken İskandar Matakayev boladı. İskandar özü 58 yaşında. Ol uzaq Xakasiyada Abakan qalasında yaşaydı. Özünün ikonyasına da qaramay, İskandar 3 aydı SVO'da bolıp yaralanıp qaytqan. Elbette ol telefonman köp zat aqında aytıp bolmaydı. Ama bizim tilegimizge jawap berip bir-eki söz aytdı. Kavga, yaslar kavga etediler, arusmeli yaslar savlaydı, yoldaşlarım da var, savlay, Natsiya da var, Dagistan var, Kumuklar var, Tatarlar var. Ну, ару икон кавга барады. Нейди, биреуде бир шиенде коркпайдылар уже. Үйрөнгөндөр уже. Сөйлөмүнө переписываться этебиз. Соңгу замандарда республикабыздын жүртүндө эпидемиологиялык алерт тебенлесилер. Унун акында жогору категориялы врач-инфекционист Людмила Ратишева хабарлайды. Количество заболевших, обратившихся за медицинской помощью с августа по середину сентября в 2022 и 2023 году отличается всего на одного человека. То есть, в принципе, это обычная... Ауырғанлардың медициналық ярдамнан керексінгендердің саны озған 22-ші елдің сарытан бұзайынан алып, 2023-ші елдің 42-інде тек бір адамға артық. Ауада табиат әлерінің түрленулері мен бірден суық болғанымен шектердің аурулары жоғалайықлар. Сөйлегі заманда ауырғанлардың МТС-лі маслағатлардан керексіне таңдардың саны сезімлі кеміген. Ол зат ең біріншілей кір қолларының маразы. Сол себепті қолларды тез-тез жуып тұрмау керек. Сондай бол, яслышаларды да жуып ашамау тиісті. Санитарных комнат, ну и также по приходу домой, это мытьё фруктов обязательно, мытьё овощей. Қарашай Шекерші Республикасында балалардың қатынасуларыма болдырлатаған жол бале қазалардың санын кемітуге қаратылған комплексті программа 3-ші жыл әрекетін бардырады. Практикадың көрсетуінше, қауіпсіздік лабораториясын қолдану арқылы мектеп оқушылары мен балалар баулардың тәрбиеленушілері мен қызықлы амаламалар өзгарылады. Сол із Ноғай районында қайда елде өзатаған ақында толы білдіруде. Республикамыздың Ноғай муниципал районының жолдарында балалар мен профилактикалық амаламалар өзгарылады. Икон халқ ауылының ортақ білмендіру мектебінің оқушылары Россия МВД-сының Адыгехабл районлар ара бөлігінің ГИБДД службасының автоинспекторларының қауіпсіздік ақында сұрауларына жауаптылар. Балалар болса, полиция құлықшыларынан қауіпсіздік лабораториясының елшілерінен алған білімлеріне таянып, жолларда сақлықты тұтпаға керектілер. С началом учебного года мы проводим ряд профилактических мероприятий. Яңы оқу елінің басануы мен, біз Адыгехабл Ноғай районының мектептерінің оқушылары мен ойын, викторина кебінде бірнеше профилактикалық амаламаларды өзгарамыз. Оның қалыбында мектептерге кіріп балаларға жолларда жүру қауіпсіздігі ақында түсіндіріп хабарлаймыз. Бүтін де мектепке яңы келген емгеолларда өзлерін қайтып жүргізбегі керектілерін білмейтаған бірінші класстардың оқушыларымен пайдалы құлық жүргіздіміз. И не знают еще, как правильно себя вести, безопасно, вернее, себя вести на дороге. Балалардың қатынасулары мен болдырлатаған жол бале қазаларының санын азайтуға қаратылған федералдық комплексті программа Россияда 2017 жылда ендірілген. Біздің республикамызда болса, ол тек 3-ші жыл әрекетлейді. Оның құлықшылары республикамыздың білімлендіру отанларына барып, балаларға сақлықты тұтпаға керек ақында хабарлайдылар. Біз жолда жүру қауіпсіздігін сақи тұтпаға керекпіз. Жолда жолақтар салынған жерден өтпе борышлымыз. Олай болмаса, автокөлік соқтырмаға болайық. Сол себепті де жолақтарды тұтпаға тиісті. Ойын кепті қауіпсіздік қамаламалары айлы қызықлы болып өзадылар. Оның барысында жолда жүру жолақтарымен юқтансамыз. Бізім қауіпсіздігіміз үшін көп пайдалы затларды білеміз. Бірінші класслардың оқушыларымен әлі балалар бауынан алып,
кулдук этип келебиз. Сүйткөндө жолдо жүрүү каупсуздугу акында тек мектеп окуучуларына туул, балалар бауларынын тарбияланушуларына да кабарлайбыз. Сонун үчүндө алар өз бөлүмлери менен кишкейлер менен бөлүшпөй болотулар. Бул озгарылган практикалык үйрөнүүлөргө карап, өзлөрү да жолдорду кайтып түз өтпөй болоякларын жашоодо көрсөтпөй болоякларды деп ойлонамын. Асан Найманов, Артур Мыкчы, Али Бастанов, соңу хабарлар. Ногай муниципал районунун Эркин Халк аулунда мешиттин мекананын курулушу жогору белсенликте эндирилди. Аулдун имам хатыбы Маратали Ногай муниципал районунун Эркин Халк аулунда мешиттин курулушу белсенди эндирилди. Аулдун имам хатыбы Муратали Ажы Бадраковтун билдиргенише, яңларда мешиттин мекананын бүтүрүү боюнча пайдалы кулдук эндирилген. Кызган колдон ис коркар дегенше, сөйлө мешиттин төбөсүн ябууга расып, ауылдын болумлуу ясларынын жардам басуулары менен мекандын үстүнө кран менен сырланган темирдерин кондурганылар. Алдыда болсо, мешиттин купалын, эсиктерин, эм-терезелерин салмага азырленедилер. 13-42-тен Ногай районунун Кызылтогай ауылынын ортак билимдендирүү мектебинде Точка Роста деп аталган кабинет ашылды. Точка Роста орталыкларын куруу Кыралымыздын аул юртларынын билимдендирүү отанларында сөйлөгү заманга мектеп деп аталган федералдык проектин таралтуудун калыбында билимдендирүү миллет проектинин келисти бардырылады. Республикабыздын 9 муниципал районунда саулайы сондай 18 орталык ашылган. Солардын бирси Озган имада Кызылтогай аул мектебинде де ашылды. Сол күндө окуучулар көптөн бери шыдамсыз саклаган эдилер. Эмне сол кубанычтуу күндө келип жетти. Мектепте орталык Точка Роста ашылган. Олар биология, химия, физика жактан билимдер берип биздин балдарыбызга. Ол билимдерди алмады, бизге күтүрө оборудование да берилген. Эми балдарга бир кызыктуу болот деп ойлонуман сол жактан окумага деп. Биздин мектепте бүгүн Точка Роста ашылган. Биз онуга бек сакланабыз. Бизде көп оборудование бар. Бек сүйөмүз наш колду, кадей ару болгон ремонттан, бек ярасык болгон. Мына күндөрдө Дагестанда эмсаулай биздин кыралыбызда айтылган совет шайыры ямагатчылык аракетчиси Расул Гамзатовдун 100 жылдыгына багышталган амаламалар узатылат. Расул Гамзатовдун 100 жылдыгына багышталган икона амаламалар Дагестанда Махачкалада өттүлөр. Эң бастап 42 айынын 4-түндө Тахагоди атлы музейинде Расул Гамзатовдун ятаулары боюнча жасалган сүрөттөрдүн көрсөтүүсү ашылды. Көрсөтүүдө ыгынлаушу бек белгилүү илим аракетчиси Жамиля Дагирова шайырлыктын мендей болуп сүйөсүзбү деп аталган көрсөтүүдө катнашпага биздин жердесибиз Карашай Шекеш Республикасынын сыйлы сүрөтчүсү Кошалы Зарманбетовду чакырган эди. Бүгүн Кошалы бизге бу кулукту кайтып эткен акында кабарлайт. Музейдин тамадасы Жамиля Дагирова Тахагоди атлы чыкты мага айтыбайды проектке тек болом эмне жылда көп сүрөтчүлөр катнашсак биз жиберебиз ятлаулар мен сиз бирөөгө да айтпайсыз эми сиз өзүңүз билмейсиз сол ар бир ятлауга иллюстрация этти мен кызыксындым негизи Жамиля Дагирова ниетсе да ары өтөдү мени мутпайды бирде сабыл айтам алдыга эми мен катнашып баштадым бир жылдын ичинде баары сүрөтчүлөрдү катнаштылар ама онда бизге биринчи галереяды башкарды Жамиля Дагирова бир акыллы катын эми биледи бул сүрөтчүлөрдү алма керек башкарды туу сол үчүн кыйналат анды биледи сол үчүн ар бир сүрөтчүлөр көп айлар ишлемей турдулар ойлорума мага да кыйын болду эмне десе Расул Гамзатовдун баары ятлаулары бек бай ама мага мен ойлоном журавли келсе экен деп эмне десе белгилүү жер баары жергеде белгилүү ама кыйын этпей эмне десе памяттер эткен көп сүрөттөр көп эткен сол үчүн дагы да мен этпей ары өтекмби яман этекмби бек кыйын болоду сол себептен көп ойлондум мына май айда Жамиля Гамзатовдун бизге группа депти анын аты сен сүйөсүңбү ятлаларды мендей деп любишь ли поэзию как я сонун сол группада баары да өздөрүнүн ойлорун айтат анады май айда Жамиля айтты эки адамдын сүрөтү келди деди а башкалар кайда нече адам алде катнашсак сонун бир аз оор болду эмнеге десе Жамилетти алдыга салгыбыз келмейди артка да салгыбыз келмейди эмне десе ару адам эми сондой да ару проект 100 жылдыгына Расул Гамзатовдун эми мен көп ойлодум кайда сүрөт этпейк ногайларда да биздин адиттерде көп турналар деген жерлер да көп көп түрк милеттерде да көп
Мені тұрларды бек белгілі бағыстаған сау әсістерді, Россияда топырақ болған, қатынасқан әдімдерге, салаттарға бәрінеді. Бәрді сүйеді, бәрді жерлайды, өзімді ерламасын ойырды. Сол себептен өзім өледім ары олары, егер өзім ноғай бөлік тарихын яғынан, әдебиятын яғынан сөйлет етсем, ән бағыстасам, бәрді сол кім сол дауда топырақ болған яшағалылар, яшасылар әлді көп, сол бәрді қатынасқан әдімдерге. Эм алдым сол Осетияда болған затты білім хабарды әйелді де оқатынды кетіп ала береді бәрі топырақ болған ізінде шыдаған анасы да өледі сонда да бізде де болған басқа мемлекеттерде болған сол хатымды алдым хатымды алғанда да өрнектері осын киімдері осын ноғай жақтан негізі менің халқым ол киімдері мен оларды сөйлеші еттім ама бетін етпедім негізі біреу айтпасын мынау ноғай хатынмы қайда ол бір хатын хатын мамайып құрғанда болған неде болғанда ана да ана сақтайтан ана ет беретін ана қоршалайтын ем өзіңіз білесіз сол жерде көп қан берген көп қиналатын сөздер бар сонымен ойладым ол затты айтпауы тек аң бізде бар домбыра бізде бар қылқобыз инструменттер олар әрі білдіреді бізде енді соларды еттім одан соң әрбір адам қарағанда айтыр иә мынауың жанында тұрналар жоқ не тұрналарды суреттедім негізі сол бастаған тұрналарға тұрналарды еттім біз айтқалай құсаған дедім әдем басқа инструменттер абстракционный біраз негізі маған керек еді өзім жасап отырғанымды көрсетпе өзім низамымды көрсетпе сосын бір жағынан бұл қайда адам суреттеткен мен еткен бұны менің бетім болмай менің қолым болмай сол жақтан әрі болды заманына жеттім жәміле де сүйінді 67 адам қатынастылар суретшілер дағыстанда туған кеткен басқа жерде жашады олар бәрі де қатынастылар мен де соның ішінде неге десе біз сүйеміз өзіміз жұртымыз кішкене деп айтса да өзіміз жұртымыз қатынасамыз әр заманда сонымен бек әру кетті міне байдың дөртінде болды вернисаж шықты каталог шықты бек әру плакат шықты не шықты и сол группада сол күнде видео картке соғып бізге жіберіп тұрды біз өзіміз сөздерімізді айттық бәріміз де бір болдық алыста болса да ем білемін расул гамзатовты ол дүниеде қолданғандыр серсінгендір деген десе біз оған бағыстаймыз ол бізде сондай үлкен әдем ол сондай білдірген біздің кішкене жұртымыз дагестанды сау елге түнеулерде қарашай шекеш республикасында керу кавказ халықтарының достығы деп аталған тетікшілердің 7-ші көп күнлік сынасылары жол алдылар онда россиядан 24 регионынан сондай болып белоруссиядан бірлестірілген араб эмиратларынан 100-ден артық спортшы қатынасады тетікшілердің жолдары керу кавказ федералық округынан адыгейдан өтеділер сынасыларда олар өз болымдылықтарын ашық көрсете өкілер шыдамдылықтарын сынаяқылар тетікшілер сынасы 16:42-де майкоп қаласында тамамнан аяқ это колоссальный импульс для развития этого вида спорта, для популяризации этого вида спорта. Бізім республикамыз үшін жұртымызда тетік спортын өрлендіруге, тен саулықты яшау келбетін кең яйылдыруға икон қалдау деп санаймын. Мұндай амаламалар өсіп келе жатырған ясеуқы чемпионлардан, спортшылардан көрім алсын үшін, тетік спортына тартылсынлар үшін сымарланғандар. Ол зат регионымыз үшін ярқын амаламалардың бірісі. Мен Қарашай Шәкеш республикасының басшысына, спорт министріне, ГИБДД, МВД тезлік ярдам службаларының құлықшыларына саулай маршрутты өтуді қауіпсізлікті жетілейтіндер үшін икон разылықты айтқым келеді. Спортшылар үшін ол бек манелі. Екіншілей, біз мұндай турнирлерді субъектілерді кең таныту мұратта ұйғынламаға керекпіз. Неге болса да тыс қалалардағы озатаған турнирлерге зар қылып қараймыз. А өзіміздің инфратүзіліс ярасықлығымен табиат мұрсатларыма көздің яуын алатан турнирлерімізді көрсетпейміз. Түнеулерде Черкес қаласының Нарт стадионында Оран футболы бойынша Сауарасиялық фестивалінің регионлық шерігі өзді. Онда Ноғай муниципал районының Еркінхал қалының ортақ білімендіру мектебінің Ноғайел командасы қатынасып сыйлы екінші орынды алды. Турнирде саулайы 5 команда ортақшылық еткен. Инінде байсулы болған тренер Алибек Катагановтың беркіткенше, Ноғайел командасы сосу спорт фестивалінде бірінші керек қатынасқан. Елбетте әледі маңлайлар қатпаған балалар үшін ол жоғары етіміз ем алдыда олар бізді, яғни жоғары еңілдерімен қуандырарлар деп сенеміз. 3 сентябрьде бізде турнир болды Черкесікте.
региональный этап Всероссийского фестиваля детского дворового футбола. 8-9 год баллар ойнан. Біз 2012-2013 год пен барған ек. 5 командадан 2-й место алдық финалда. ДФЦ-ден Черкесский, республиканский сборный командаға 2-0 еңдірдік финалда. Ару ойнадық турнир, бек ару болды. Министерство спорта Карачаево-Черкесской республики еткен еді. Грамота, диплом, медаль награждат етіп бізді сыйлап жіберділер. Еңген команда российский этапқа барады уже всероссийский Иркутске. Алдыда сізді күн алақында білдірулері сақлайдылар. Мен бүгін сізбен тағы да келек кемадын дүйсенбі күніне дейін аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Сегізінші қыркүйекте Қарашай Шәкеш Республикасында күн аралас. Черкес қаласында кеше ауада 8 градус, күндіз ауада 22 градусқа дейін жылы. Ноғай районында кеше ауа 17 градус, күндіз ауада 24 градусқа дейін жылылық.